Аслан 42-те мектепке барады. Бақыткүл сабағы басталғанша, ұлының көру қабілетін сәлде болса жақсартып алғысы келеді. Жеті айлық болып дүниеге келу Асланның көзіне әсер еткен. Туғаннан миопиялық астигматизм диагнозы қойылған. Аслан айналасындағы көріністі бұлдыратып көрет, алыстан көру қабілеті де төмен. 18 жасқа дейін көзінен көзілдірігін тастамай, осындай емдерді ұдайы қабылдайтын болады. Ал 18 жасқа толғаннан кейін операция арқылы көру қабілетін қалпына келтіруге болады. Көзі толғаннан, соны жыл сайын емдейміз. Соны лечениеге жазылуға келдік, ертең мектепке бару үшін. Үнемі келіп тұрамыз. Компьютерна ем аламыз. Тетрадьты алам, клейді алам, бәрін алам, сумканы сатам. 18 жасқа келгенде өзі тоқтай алады сол кезде. Бүгін нөмірі 3-ші қалалық емханада балалар үшін ашық есік күні өтті. Емханада облыс бойынша жалғыз амбулаторлық офтальмология және көздің микрохирургиясы орталығы орналасқан. Осы орталықта бүгін күні бойы көзінде кінәраты бар балалар тегін медициналық тексеруден өтті. Дәрігерлер ата-аналарға кеңес берді, сондай-ақ емдеу процедуралары жасалды. Бұл аппарат емхана ашылған 2014 жылдан бері қолданыста. Амблиакор деп аталады. 4-5 жастан 18 жасқа дейінгі балалар мен жасөспірімдердің көру қабілетін түзеуге арналған құрал. Емдеу курсы 10-14 күнге созылады. Гиперметропия, миопия, балдардың спазм аккомодация, сондай ауруларда қолданады. Біздің назначение врача жерет балдар жарты сағат ем алады. Бір көзіне 15 минут, екінші көзіне 15 минут. Бір аппараттың әсері, мына көріп тұрғаныңыздай, датчиктер арқылы балалардың көру қабілетінің функциясын дұрыстайды, ұлышайды, көздің көру қабілетін дұрыстайды. Осы датчиктер арқылы көздің мишықтар арқылы көздің нервтарына солардың көру әсерін дұрыстау үшін қолданылатын аппарат. Орталықта 5 кабинет бар. Балалар көз дәрігерлерімен қатар мұнда ересектердің көзіне ота жасайтын хирургтар да бар. Бір күндізгі стационар жұмыс жасайды. Былайғы күндері емделушілерді алдын ала уақыт белгілеу арқылы шақыратын дәрігерлер бүгін балаларды алдын ала жазылусыз кезек күттірместен қабылдады. Айман Болатқызы, Мерлан Аманжолов, Тәулік.